Бәріңізге ассалому алейкум. Сіздермен керек арнасы. Балаға дәріні қалай беру жүрсіз? Ойын баласы көз қыс айларында көбірек сырқаттанады. Сондықтан дәріханаларда осы кезеңде негізінен балаларға қажетті дәрілер көбірек сатылады екен. Осы дәріні нұсқаулықтағы тиісті ережесіне сақтамай бергендіктен асқынған, жанама әсер салдарынан басқа да қиындықтар туған жағдайлар да аз емес. Сондықтан балаға дәрі берудің ережесін естеріңізге салуды жөн көрдік. Ең бастысы, берілген дәрі мен шырындардың бір-біріне кері әсері бар ма жоқ па? Бір дәрі мен екінші дәріні қанша уақыт аралығында беру керек? Міне осының барлығын дәрігерден анықтап сұрап алыңыз. Балаға дәрі беру үшін оның уақытын қатаң сақтау керек. Мәселен, дәрілердің кейбірін кез келген уақытта ішуге рұқсат етілмеген. Шектен тыс көп ішкізуге болмайды деп жазады. Дәріні уақытында беру және уақытты қатаң сақтау баланың тез жазылуының бірден бір кепілі. Мұндай жағдайда ішілген дәрі кері әсерін тигізбейді. Дәрігер тағайындап берген дәріні ішу кестесін жасаңыз. Дәріні белгіленген уақытынан кешіктіріп, әрі тым көп беріп қойсаңыз, келесі межелі уақытта асықпай күткен абзал. Ем қабылдау курсын аяғына дейін жеткізіңіз. Жағдайы жақсарған күннің өзінде сырқатынан айықты екен деп дәрі беруді тоқтатуға болмайды. Көптеген дәрілер, әсіресе антибиотиктер толық қабылданған кезде ғана денсаулыққа шипа болады. Антибиотиктерді қабылдауда орта жолдан үзу сырқаттың уақыт өте келе асқынуына келеді. Кейде дәріханада балаларға арналған дәрі болмай қалады. Бұндай жағдайда дәріхана қызметкерлері үлкендер ішетін дәріні көлемі мен мөлшерін кішірейтіп беруді ұсынады. Мұндай ұсыныспен ешқашан келіспеңіз. Өйткені ересектерге арналған таблетканың жартысын немесе төрттен бірінің өзінде құрамында әсер етуші заттардың бар жоқтығына дәрі шығарушылардың өзі кепілдік бере алмайды. Егер капсулалы дәрі болса, сол күйінде ішкізген жөн. Капсулды дәрінің сыртқы қабығы асқазан сөлін түрлі залалды әрекеттерден қорғайды. Капсул дәрілердің қабығы ашылса, дәрі асқазанға түскен сәтте өзінің емдік қасиеттері мен сапасын жоғалтады. Қорғаныш қабығы жоқ дәрілерді ұнтақтауға рұқсат етіледі. Өйткені бір жасқа толмаған жас нәрестенің тұтас таблетканы жұта алмайтыны белгілі. Ал сыртында арнайы қабығы бар таблетканы бөлудің немесе ұнтақтаудың қажеті жоқ. Дәрінің сыртқы қабығы дәрінің ағзаға тез сіңуін қамтамасыз етеді. Әрі дәрі асқазанға жетпей ауыз қуызында еріп кетеді. Сондықтан бір жасқа толмаған сәбиге мүмкіндігінше аса күрделі жағдайда болмаса дәрінің сұйық түрін ішкізген жөн. Бала дәріні түкіріп тастауы немесе жүрек айнып құсып жіберуі мүмкін. Дәрілердің көпшілігі жарты сағаттан кейін асқазанда еріп бойға сіңеді. Ағза дәріні қабылдамаса және 10 минуттан кейін лоқсып құсса, дәріні қайталап беруге болады. Кері әсері біраз уақыттан кейін білінсе, дәріні қайталап берудің керек жоқ. Кейде дәріні тамақ алдында енді бірін ас ішкеннен кейін немесе дәл тамақпен бірге ішуге тура келеді. Бұл мәселені дәрігер сізге міндетті түрде алдын ала ескертуі тиіс. Жалпы дәрі аш қарынға ішілсе, тез әсер етеді, әрі емдік қасиетін сақтайды. Дәлірек айтсақ, тамақтан 1 сағат бұрын немесе 2 сағат кейін ішкен жақсы. Қарапайым ғана осы ережелерді есте ұстасаңыз, сырқаттанған бала суықтаудан тез сауығатыны анық. Денсаулығыңыз мықты болсын.